мыңдаған адамға пана болған францияның калле қаласындағы босқындар лагері ақыра сүрілетін болды франция президенті франсуа оланд калледегі жағдайды өз көзімен көрген соң осындай шешімге келген ал қолдан жасалған лашықтарда атырып жатқан қалық қауіпсіз өмір сүруге лайықты басқа жерлерге көшірілетін болады Клэр. біздің мақсатымыз айқын қала тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тиіспіз босқындар да өмір сүруге лайықты жерлерге көшіріледі себебі бұл франция журналистер арасында джунгли деп аталып кеткен босқындар лагерінде жеті мұнға жуық халық тұрады Лагерде өз дүкендері дәмханалар және діни мекемелері бар шағын қалашық айналған мұнда көміне ламанш бұғазындағы туннел арқылы ұлыбритания жеріне өте алмаған адамдар тұрақтап қалған алайда шергілікті халық босқындармен көрші болуды қаламады франция билігі бұған дейін де бірнеше мәрте лагерді сүруге әрекет жасаған ал таяуда париж бен лондон мигранттар легін тоқтату үшін ламанш туннеліне апаратын таш шолды 4 метрлік бетонмен қоршауға бағдаласты.